Өмірде не болмайды дейсіз? Адам сенгісіз әр түрді оқиғалар орын алып жатады. Тағдырдың тарамыш жолдары талай жандарды тепкеге салады. Өмірде болған бір оқиғаны баяндап берейін. Бұл әңгіме газет бетінде жарияланған. Әжемнің ауылында бір отбасында анасы мен баласы тұрыпты. Жігіттің өзгелерден ерекшелігі біріншіден гармонда керемет ойнайды, екіншіден летаргиялық ұйқыға жиі кетіп, апталап тіпті екі аптада ұйықтайды екен. Анасы осыны білетіндіктен мұндай да қатты ойымға салмайтын көрінеді. Содан бір күні жігіт үш апта бойы ұйықтап оянбайды. Сол бір жылдары ауылда дәрігер атаулы болмаған екен. Сондықтан ауыл адамдары ауырып қалса, әне деген әжеті емші санап, барлығы содан кеңес алыпты. Үш апта ұйықтаған жігіттен қатты жүдеп, солып қорған түрін көрген әне әжей оны өлдіге санайды. Барлығы оның сөзіне құлақ асып, жігітті қара жердің қойнына тапсырады. Одан өзге ешкім жоғаны, өлген баласына бар жақсысын киіндіріп, қолына алтын сағат тағып, жанына гармонын қояды. Мұны білген қарақшылар түнде жігіттің қымбат заттарын алу үшін моланы қазып, табытты сырт қалып шығады. Айналада ешкім жоқ екеніне көз жеткізгеннен кейін қаскөйлер табыттың шегелерін бір-бірлеп суыра бастайды. Соңғы екі шеге қалғанда адамның ыңыраған дауысы естіледі. Жан-жаққа қарайды, ешкім жоқ. Қарақшылар ақырын құлақтарын табытқа тосады. Ыңыраған дауыс табыт ішінен шығып тұрғанын естіп, қарақшылар алдарына қарауға шамасы келмей қаша жөнеледі. Жігіт дәл сол сәтте ұзақ ұйқыдан оянған екен. Бәлкім алланың әмірі солай болған шығар. Кім білсін. Ол табыттың қақпағын ашып тысқа шығады. Болған жайдан бейхабар жігіт ұйқыдан ояндым деген екен. Орнынан тұрып қолына гармонын алып, түн ортасында үйіне келеді. Есікті қақса анасы ашпайды. Ол өзінің ұлы екенін айтып қанша жалынса да сенбей есікті ашпай қойған. Анасы елес мазалап тұрған оймен жоғал бұл арадан. Әйтпесе атамын деп айғай салады. Сол кезде ұлы гармонмен анасы сүйіп таңдайтын әндерді орындай бастайды. Алайда көңілі одан әрмен жабырқаған ана мылтықтың шүріппесін басып жібереді. Түн ортасында жалғыз далаға шығуға қорқып, әйел таңның атуын күтеді. Түнді ұйқысыз өткізген әйел таң атысымен есік алдына шығады. Сол кезде ана түнде үйге келген елес емес, өзінің ұлы екеніне көз жеткізеді. Бірақ бәрі де кешеді. Жалғыз ұлы есік алдында қанға боялып жатады. Жанында гармон. Сонда барып, өзінің орны толмас қателік жасағанын біледі. Сол мезетте әйелдің шашы ағарып кетеді. Ұлын қайтадан жерлеген соң, өзі де бұл дүниеде көп тұрақтамапты. Көп ұзамай, ұлының бейтінің жанында өліп жатқан әйелді ауылдастары тауып алған екен. Мақала орыс тілінен аударылған. Назарларыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.